Бүгінгі дәрістің тақырыбы органикалық еріткіштер мен сорымдылық арқылы жүргізетін жоғары әсерлі заттар тобы бұл пестицидтер. Дәрістің жоспарында біз мына заттарды мақсат ретінде алып отырмыз. Бірінші ситуациялық есептер. Ситуациялық есептерді шығару арқылы пестицидтердің, яғни химико-токсикологиялық талдаудың әдістері қалай жүргізіледі, фосфор органикалық қосылыстар мен улы химикаттар, яғни хлорофос, дихлофос, карбофос, метафос, осы фосфор органикалық қосылыстарды оқшаулау және ашу әдістерінің техникасын меңгеру, сонымен қатар пестицидтердің жіктелуі, уыттылығы бойынша жіктелу, оқшаулау мен пестицидтерді зерттеудің әдістерін дәрістің негізгі жоспар ретінде алып отырмыз. Дәрісте негізгі сұрақ ретінде қарастырылатын 10 сұрақ бар. Бұл пестицидтер мен олардың жіктелулері, улылықтары, клиникасы, клиникалық диагностикалық зерттеу объектілері, пестицидтер химия-токсикологиялық талдаудың әдістері, сынамаға дайындау, пестицидтерді сулы ортадан оқшаулаудың негізгі әдістері, сонымен қатар құрамында пестицидтер бар экстракттерді тазарту әдістері, фосфор органикалық қосылыстар, хлорофос, дихлофос, карбофос, метафос, осы фосфор органикалық қосылыстардың жалпы сипаттамалары қандай, зәрдегі фосфор органикалық қосылыстарды анықтау. Сонымен қатар студенттер үшін тапсырма ретінде біз оқшаулау, токсикологиялық талдау құрылымын дайындау және үлгі ретіндегі осы хлорофос, дихлофос, карбофос, метафосты анықтаудың түрлері қандай. Яғни оқшаулау, химико-токсикологиялық талдау, зерттеу түрлерін негізгі сұрақтар ретінде қарастырамыз. Сот химиялық экспертиза үшін қандай қажет бізге? Мәйіттің ішкі ағзаларынан қандай заттарды алуымыз қажет? Заты бар асқазанды аламыз, бауыр, бүйрек, ми, майдың тіндері, өкпе. Осы негізгі ағзалар мәйіттің ішкі ағзалар ретінде қарастырылады және объекттер бұл шіру процесіне ұшырамаған балғын мәйіттер дейміз ғой, осы балғын мәйіттің ішіндегі негізгі объекттер болып қарастырылу қажет. Ситуациялық есепте бұл берілген істің мән-жайы. Істің мән-жайында бұл саябақтағы өсімдіктерді залалсыздандыру жұмыстарынан соң қоймада түссіз, сұйықтығы бар, жағымсыз иісті 3 кішкентай шыны сауыт табылады. 2 жұмысшы өз беттерінше оның біреуін алады. Келесі күні таңертең 2 жұмысшы да қайтыс болады. Сот химиялық зерттеуге мәйіттердің ішкі ағзалары алынып, осы мәйітті патологоанатом зерттеу кезінде мынандай өзгерістерді байқайды. Ішектердің бөлігі спастикалық қысқарған, тыныс алу жолдарында шырыштың көп болуы, ішкі ағзаларда дистрофиялық өзгерістердің болуы, сонымен қатар қанды биохимиялық зерттеу кезінде холинестеразаның активтілігінің төмендігі анықталған болады. Ақпарат ретінде қарастырамыз. Бұл жұмысшылар алған кішкентай шыны сауыт қалдығынан зерттеген кезде құрамында пестицид, хлорбромды ерітінді анықталған. Сульфанил қышқыл мен диазоттау реакциясы шие түстес бояу түзіледі. Мыс сульфат ерітіндісімен сілтілік гидролизден кейін лимон сарықыш комплексі түзіледі. Маркер реактивімен қызыл сары түс береді. Микрокристаллоскопиялық реакциялар бұл қызыл сары түс беретін маркер реактивіне қарастырған жағдайда мыс хлоридінің ерітіндісінде жылытқыштар түзіледі. Висмут иодиді, калий иодиді ерітінділерінде ине тәріздес қара қызыл түстес кристалдардың түзілуі, йод хлориді ерітіндісінде ине тәріздес бура түстес кристалдардың түзілуі және берілген биообъектілерде химико-токсикологиялық талдау бойынша пестицид табылғандығы бұл негізгі ақпараттар нәтижесінен көруімізге болады. Зерттеудің мақсаты берілген нысандарда пестицидтерге сот химиялық талдау жүргізу, яғни жүйелі химия-токсикологиялық талдау әдістемесіне сүйене отырып, берілген биообъектілердің химия-токсикологиялық талдаудың арнайы сызбанұсқаларын келтіруіміз қажет. Ескертеміз, тапсырмаларды орындау кезінде мына төмендегі негізгі бөлімдер қарастырылу қажет. Токсиканттар, яғни физика-химиялық қасиеттері токсиканттардың токсикокинетикасы мен метаболизмі туралы білімдерін қолдана отырып, таңдап алынған биообъект туралы ақпарат беруіміз қажет. Бізде таңдап алынған биообъектіміз қандай биообъекттер? Яғни жаңағы ішкі мүшелер деп отырмыз ғой. Бауыр, бүйрек, ми, май тіндері, осы алынып отырған биообъект туралы ақпарат. Яғни токсиканттың физика-химиялық қасиетіне қарастырамыз. Токсиканттардың физика-химиялық қасиеттері туралы білімдерін
қолдана отырып осы өзіңізге қажет талдау әдістерін таңдай аламыз. Бұл таңдау әдісін сот химиялық сараптама жұмысында бағытталған немесе бағытталмаған екі таңдау әдісі болады бізде. Яғни біз таңдау әдісінде бағытталған әдісті қарастырамыз, себебі біздің зерттеліп отырған зат пестицидтер екенін біз білеміз. Бізде арнайы ситуациялық есептерде көрсетілген ақпарат, сосын сапалық талдау кезінде біз анықтадық. Токсиканттарды оқшаулау және сынамаға дайындау жайлы ақпараттар. Сонымен қатар сезімталдығы мен арнайылығы қасиеттері мен кемшіліктерін ескере отырып, токсиканттардың сандық анықтауын, идентификациялау әдістерін таңдауымыз керек. Келесі жағдайда, қажет болған жағдайда егер есептеуді жүргіземіз, математикалық формулаларды келтіреміз, саты бойынша сызба нұсқаны және процедураны өткізу жолын түсіну, сандық анықтау үшін таңдап алынған әдісті түсіндіруіміз қажет. Алынған сандық нәтижелердің интерпретациясын келтіру, яғни әдістерді бір-біріне сәйкестендіріп, қай әдістің тиімді екенін, нақты оң нәтиже бергендігін біз алынған сандық нәтижелер арқылы келтіреміз. Токсиканттарды табу туралы соңында қорытынды жасаймыз. Яғни пестицидтермен уланғандығын нақтылайтын хаттама протокол толтырамыз. Пестицидтерді анықтаудың әдістері. Заттардың өзіне тән қасиеттерінің кең ассортиментіне байланысты оларды анықтау өте қиын болып табылады. Мысалға, иммунохимиялық және хроматографиялық әдістер қолдану кезінде зерттеу объектілерді әртүрлі коммерциялық препараттар, үйде дайындалған тағамдар, косметика, сусындар, тағамдар, қоршаған орта объектілері, биологиялық сұйықтықтар мен тіндердің үлгілері болып табылады. Пестицидтердің химиялық класының және олардың қасиеттерінің әртүрлі болып келуі бұл зерттеу объектілеріне тән қасиет. Оларды анықтау кездегі сынамаға дайындау әдісін таңдауға әсер етеді. Мысалға, конъюгат пестицидтерін немесе олардың метаболиттерін глюкурон, күкірт немесе басқа қышқылдармен, субстраттармен гидролизі, биоүлгілердің сынауға дайындалу сатыларының бірі болып табылады. Биологиялық сұйықтықтардан алынған экстракцияның күрделігі кейбір пестицидтер, қышқылдар немесе сілтілер қатысында оңай ыдырайтындығы бұл пестицидтерді анықтау кезіндегі әдістер негізіне қарастырылады. Сонымен қатар ағзадағы балассыз заттар деген болады бізде. Балассыз заттар құрамында пестицидтер бар экстрактор тазалау үшін әртүрлі әдістерді қолданады. Мысалға, липидтерді экстрактордан тазартудың ең қарапайым түрі бұл тазалаудың бірінші сатысында қолданылатын мұздату әдістері болып табылады. Экстракционды тазалаудың келесі сатыларында хроматографиялық әдістер қолданылады. Бұл препараттық жұқа қабатты хроматография, бағаналық хроматография, гель немесе флеш хроматографиясы осы әдістер қолданылады. Сонымен қатар пестицидтерді бөлу үшін және кедергі келтіретін қоспаларды жою үшін ультрадыбыстық, микротолқынды, жоғары критикалық сұйық, жоғары критикалық флюид экстракция қолданылады. Ағза тіндерінен алынған кейбір пестицидтерді судың буын айдау арқылы оқшауландыруға болады. Пестицидтерді алдын ала зерттеу хроматографиялық әдістермен бірге қағаз сұйық хроматография немесе газ хроматография немесе иммунохроматографиялық әдістер бойынша жүргізіледі. Қан үлгісін зерттеу үшін қоршаған орта объектілерінде қалдық пестицидтерді сандық анықтау газ хроматографияны қолданылады. Пестицидтер молекуласында фосфор, галогендер, сурма немесе мышақ молекуласында болуы селективті газохроматографиялық детекторларды, сондай-ақ газ хроматографиялық жүйелерді қолдануға болады. Жоғары эффективті сұйық хроматография, масс-спектрометрия, иммунохроматографиялық әдістер қолдануға болады. Сондай-ақ пестицидтерді анықтауда поляризациялық флуоресцентті иммуноанализ әдісінде кеңінен қолдануға болады. Бұл жалпы пестицидтерді химико-токсикологиялық зерттеу кезде қолданылатын әдістер қатары. Енді пестицидтердің жіктелуіне келетін болсақ, мұнда пестицидтер ауыл шаруашылығында өсімдіктерді әртүрлі зиянкестерден және арам шөптерден қорғайтын, адамдар мен жануарлардың гигиенасында қолданылатын химиялық құралдар болып табылады. Жалпы пестицидтермен тіршілікке зиянкестермен күресетін, оларды жоятын әртүрлі заттарды қамтиды. Пестицидтердің адам қолданысындағы басқа химиялық заттардың айырмашылығы неде? Адам мен тіршілік ортасында потенциалды қауіптілігі биосферада айналымда болуы, дүние жүзінде мыңдаған пестицидтер қолданыста болуы, олардың қолданыстағы аттары халықаралық стандарттау ұжымында Standardization Organization ICO ұйымында қарастырылған. Пестицидтердің жіктелуіне келетін болсақ, бұл қолданысы бойынша қалай жіктелінеді? Зиянкестің ағзаға ену қабілетіне байланысты, зиянкестің сипаты және механизм бойынша, уыттылық және басқа белгілер бойынша жіктелінеді. Пестицидтерде бұл өсімдіктер тіршілігін қолдайтын және биолататын химиялық құралдар.
регулятор роста растений дейміз ба, осы яғни өсімдіктердің тіршілігін баяулатып, тоқтатып, болмаса жаңағы қолданатын химиялық құралдар ретінде қарастырамыз. Өсімдіктердің жапырағын алғыстайтын препараттар, дефолианттарды атап кетуімізге болады. Өсімдіктерді құрғататын препараттар, десиканттарды атауымызға болады. Репелленттер және аттрактанттар. Бұл да пестицидтердің негізгі жіктелуіндегі. Инсектицидтерді атауымызға болады. Бұл контактылы әсерлі жәндіктермен жанасу кезінде жәндіктерді өлтіретін. Шетке әсерлі жәндіктің ішек жолында түскеннен кейін өлтіретін. Жүйелі әсерлі өсімдік бойына сіңу арқылы оның зиянкесін жоятын. Фумиганттар газ түрінде зиянкестің демалыс мүшелері арқылы, тыныс алу мүшелері арқылы әсер ететін фумиганттарды атауымыз. Гербицидтер түрлерін атауымыз болады. Контактылы арамшөптерге жанасу кезінде әсерлі. Жүйелі өсімдік бойына сіңу арқылы оның зиянкесін жоюы. Топырақ арқылы өсімдіктің тамыр жүйесіне немесе тұқымдарға әсерлі. Таңдамалы әсерлі зиянды өсімдіктердің тек нақты жеке түрлеріне әсерлі. Жаппай өсімдіктердің барлығын жоятын. Бұл да пестицидтер, гербицидтер қатарына жатқызамыз. Келесі тобы бұл фунгицидтер. Контактылы патогендік саңырауқұлақтар немесе осы саңырауқұлақтармен күресте қолданылатын. Келесі түрі жүйелі өсімдіктің бойына сіңу арқылы патогенді саңырауқұлақтарды жоятын. Қорғаушы әсерлі патогенді саңырауқұлақтардан қорғайтын түрлері бұл қорғаушы әсерлері. Басқа қосымша топтар. Ларвицидтер бұл жұлдыз құрттары және балан құрттарды, бунақтиелерді жоятын түрлері. Акарицидтер өсімдіктерді таскенелерді жоятын. Авицидтер, нематоцидтер, зооцидтер, малюцидтер және бактерицидтер бұл ауру тудыратын бактерияларды жоятын түрлері бұл пестицидтерге жатқызылады. Пестицидтерді уыттылығы бойынша жіктейтін болсақ, бұл биологиялық белсенділігіне байланысты адамдар мен жануарларға уытты, нәтижесінде адамдар улануы және өлім орын алуы мүмкін түрлері. Сонымен қатар пестицидтердің уыттылық дәрежесі олардың ағзаға түсу жолына және ағзаның ерекшелігіне және басқа жағдайларға байланысты түрлер. Сонда біз уыттылығына байланысты осы негізгі топтарға бөлеміз. Қауіпсіздік дәрежесі бойынша жіктеу бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымдарында ұсынылған егеу құйрықтарға пестицидтерді ендіру және олардың агрегаттық күйлеріне негізделген. LD50 бұл летальный доза елу мәтіні бойынша қарастырылады. Біз білетіндей бұл летальный доза елу, яғни зерттеуге алынған жануарлардың 50%-ның өлімге алып келу дәрежесін летальный доза елу деп атаймыз. Бұнда қауіпсіздік дәрежесі летальный доза LD50 егеу құйрықтың килограмм массасына қараған жағдайда 1А, 1Б, екінші, үшінші топтағы 5 және одан да аз, 5 пен 500-дің арасында, 50 мен 500-дің арасында, 500 шамасында және 2000-нан жоғары. Бұл кейбір препараттарға егеу құйрықтарды пестицидтерге зерттеу кезінде, яғни пестицидтерді ендіру арқылы осы зерттеу жұмысының нәтижесі осы шамаларды көрсетеді. Пестицидтердің қауіптілігі тәуелді болып келеді. Табиғатына байланысты, біз жаңа атап кеткенде, табиғаты қандай пестицидтер, агрегаттық күйіне байланысты, сұйықтар, қаттылардан қауіптірек болып келеді. Жанасы ұзақтығына байланысты, ұшқырлығына байланысты, персистенттілігіне байланысты және аккумуляцияға ұшырауына байланысты болып келеді. Химиялық құрылыс негізінде жіктейтін болсақ, бұл химиялық құрылыс негізінде пестицидтерді екі топқа бөлеміз. Табиғаты биорганикалық топтар және органикалық топтар, сонымен қатар металлы органикалық қосылыстар. Биорганикалық топтарға мышьяк, талий, мыс, күкірт, тағы басқа химиялық заттарды атайтын болсақ, органикалық топқа бұл синтетикалық және табиғи түрлерін атауымызға болады. Ал металлы органикалық қосылыстар алкил сынапты фунгицидтер атаймыз. Органикалық пестицидтер класстары және подкласстары. Хлорорганикалық қосылыстар, фосфор органикалық, синтетикалық перитроидтар, карбаматтар және тағы басқа топтарға атауымыз болады. Бір топтағы химиялық құрылысты препараттар әртүрлі бағытта әсерлі және бөлек уытты болып табылады. Пестицидтердің қолданыстағы түрлері бұл препараттардың эффективтілігі тек белсенді заттарға ғана емес, олардың препаратты түрлеріне және
қолданыс жағдайына байланысты болып келеді. Препараттар түрлері бұл суланатын ұнтақтар, эмульсиялы концентраттар, гранулденген препараттар, микрокапсуладелген препараттар, ерітінділер және аэрозолдар тағы басқа заттарды қарастырамыз. Пестицидтерге қойылатын негізгі талаптар бұл адамдар мен жануарларға төмен уыттылық болу қажет. Қолданыс кезінде бластомогенді, тератогенді, мутагенді, эмбриотоксинді, тағы басқа жағымсыздықтар тудырмау қажет. Кумулятивтік басымдылығы болмауы қажет. Табиғи жағдайда 2 жыл көлемінде уытсызданып ыдырауы қажет. Бұл пестицидтерге қойылатын негізгі талаптар болып табылады. Келесі фосфорорганикалық пестицидтерге тоқталатын болсақ, бұл фосфорорганикалық пестицидтердің препараттары көп тоннажды өнімдер және 100 данадан асатын өнімдер болып табылады. Фосфор қышқылы туындылары, хлорофос, 1 гидрокси, 2,2,2,3 хлоретил, орта диметилфосфонат аталып кетуге болады. Бұл инсектицид, яғни кристалл түсті заттар. Бұл қарап отырғанымызда 82-83 градус температурасында еріп кетеді. Ерігіштігі біз атап кеткенде 100 градусқа дейінгі еритін заттар, төмен заттар. Ерігіштігі жақсы хлорофос топтарын атауымызға болады. Хлорофосты жалпы сипаттама берілген. Бұл қай жылдар синтезделген дейтін болсақ, 1950 жылдар синтезделген. Органикалық ерігіштерді жақсы еритін, pH-ын байқағанымыздай 5 хлорофос, дихлофосқа және тұз қышқылына ыдырайды. Сандық мөлшері динитрофенил гидрогизанамен қызыл түс береді. Яғни біз егер осы пестицид уланды деген жағдайда сандық зерттеу мөлшерлерін анықтаған кезде уыттылығы бойынша 3 топқа бөледі. Антихолинестеразы, тұрақтылығы 5-6 топ, улану суицидалды жағдайда кездеседі, немесе кездейсоқ жаңағы кәсіби жаңағы жұмыс орнында жұмыс жасау кезінде, я болмаса пестицидтермен жұмыс жүргізу кезінде, я болмаса арнайы суицидалды жағдайда уланып қайтыс болуы мүмкін болатын заттар. Келесі орта фосфор қышқылы туындылар. Бұл дихлофосты атап кетуімізге болады. 2,2 дихлоретил, диметилфосфат. Бұл жануарлардың ішек ауруларына қарсы. Мына жалпы формуласы берілген. Бұл дихлофосқа келетін болсақ, бұл 1965 жылы синтезделген түсті сұйықтық, суда аз ериді, ал органикалық еріткіштерде. Тиофосфор қышқылы туындылары, метафос атап кетуімізге болады. Бұршақты, жидекті және күрішті қорғау үшін осы метафос орта диметил, орта паранитрофенил тиофосфат инсектицид ретінде осы метафосты қарастыруымызға болады. Дитиофосфор қышқылы туындылары, карбофос, орта диметил С, 1,2 диэтил карбонил этил, дитиофосфат, малатион инсектицид, акарицид. Мына жалпы формуласы берілген. Бұл формуласын біз әдебиеттер тізімінде келтірген. Швайкованың токсикологиялық химия деген кітабында 1975 жылғы баспасы. 1965 жылы шыққан, алғашқы судебный медицина деп шыққан, кейін қайта басылып токсикологическая химия деп шығарылған кітап. Швайкованың кітабында осы арнайы сандық талдау әдістері пестицидтерге кеңінен қарастырылған және осы формулалардың бәрі осы кітаптан алынған. Клиникалық көріністер. Холинестераза белсенділігі басылады. Ацетилхолин мөлшері. Жалпы симптомдарына келетін болсақ, бұл әлсіздену, шаршау, қозғалу мүмкіншіліктерін ажырау, адинамиялық жағдай болады. Бас ауруы, сосын жаңағы тәбеттің төмендеуі жағдайын атап кетуіміз болады. Физикалық қасиеттеріне келетін болсақ, бұл жаңа атап кеткенде біз органикалық, биорганикалық және топтарға бөлген жағдайда органикалық еріткіштерді жақсы еритіндігін атап кетуіміз керек. Керісінше суда ерімейді бұл заттар. Әрқайсысында жаңа пестицидтердің өзіне тән иістері болады, жаңа пияздың иістері сияқты иістер, майлы сұйық түрінде жиірек кездеседі, оны атап кетуіміз болады. Препараттарды жою сілтілі ортада жүргізіледі.
сосын сулы ортада гидролизге түседі, сілтілі ортада гидролиз жоғары болып табылады. Фосфор органикалық қосылыстар барлық ағзаларда, бұл құрылымдарда холинестераза белсенділігін тежейді, әсіресе орталық жүйке жүйелерінде. Біз жаңа атап кеткендей, жаңа құлақта шудың әсерінің пайда болуы, бастың айналуы деп отырмыз, бұл тікелей пестицидтермен уланған жағдайда орталық жүйке жүйелеріне әсер етеді. Сосын тері арқылы сіңетін түрлері болады. Барлық мембраналар арқылы өте алады. Жаңағы біз атап кеткендей мембраналардың өткізгіштігі жартылай болатын болса, бұл барлық мембраналар арқылы өтеді. Тыныс алу жолдары арқылы өтеді. Өткірлігі жаңағы жоғарғы пестицидтермен уланатын түрлерін атауымызға болады. Уланған кезде асқазан ішек жолы немесе тыныс ағзалары арқылы уланады. Сіңу үрдісі ауыз қуысынан басталып, асқазанда және ішек жолында болады. Қанмен барлық ағзаларға, тіндерге тарайды. Бүйректе, бауырда, өкпеде және ішекте молынан жинақталынады. Бұнда сіз көңіл бөліп қарайтын болсақ, бүйректе, бауырда, өкпеде деп отырмыз ғой, ішекте мол жинақталынады пестицидтер. Бастапқы ситуациялық есептерге тапсырма берген жағдайда қарастырған болатынбыз. Ішкі ағзалар алынады деп отырмыз. Ішкі ағзалар ішінде бүйрек, бауыр, өкпе, ішек, асқазан ішіндегісімен зерттеу объектілері ретінде қарастырылады. Себебі жаңағы пестицидтер осы ағзаларда көбіне жинақталынады. Қай ағзада көбірек жинақталады, сол ағзаны біз зерттеу нысаны ретінде аламыз. Ағзада жеңіл ыдырайды, күрделі эфирлер гидролизге түседі, күкірт атомы және галогендерді құрайды. Метаболиттері уыттырақ болып келуі мүмкін. Сосын 50% ағзада нативті түрінде, 25% тыныс жолы арқылы, 30% зәрмен шығарылады, 50% бауырда метаболизм зәрмен шығады, осы жолдарын атауымызға болады. Оқшаулау. Пестицидтерді зерттеу кезінде оқшаулау әдістерін жүргіземіз. Бұл ағзадан және тіндерден полярлы емес еріткіштермен, яғни диэтил эфирі, гексан, гептан, хлороформ арқылы сорғылаймыз. Нысандар ұсақталынуы қышқылдандырылады және полярлы емес еріткіштермен сорғыланады. Ұсақталыну кезінде біз нысандарды зерттеу әдістерін әртүрлі Васильев әдісі, Швайкова әдісі, Крамаренко әдісі, Стасоводты, әртүрлі ғалымдардың зерттеу әдістері келтірген. Сол әдістерде нысандарды қалай ұсақталыну әдістері 8 мм куб ретінде 4 бұрышты ұсақтап тұрамыз. Сосын қышқылдандырған кезде қандай қышқылдар қолданылады, органикалық қышқылдар, минералдық қышқылдар, қайсы бізге зерттеу жұмыстарын жеңілдетер. Органикалық қышқылдарды аламыз көбінесе, себебі заттың зерттеу нысандарының ішіндегі уытты заттарды жоғалтып алмас үшін осы органикалық көбінесе қымыздық қышқыл, шарап қышқылдарын қолданамыз. Сонымен қатар сорындыдан еріткіш айдалынады, уландырылады, қалдықпен анықтау, сапалық реакциялар жүргізеді, хроматографиялық әдістер тиімді болып табылады. Бұл да оқшаулау кезіндегі әдістер. Қалдықты суда немесе органикалық еріткіштерде ерітеді. Әдістеме. Бұнда арнайы әдістеме берілген 50 грамм биоматериал ұсақталынады және 3 рет ацетон этанол су. Осы ацетон этанол судың 1,5 ацетон, 1,5 этанол және 1 мл су. Осы үш қатынасында қоспасымен сорғыланады. Сорғылар біріктіріледі, pH 5-ке тең болған жағдайда хлороформмен реэкстракция жүргізеді. Сорғыны буландырып аламыз және зәрден бұл зәрді pH 5-ке дейін қышқылдаймыз. Хлороформмен немесе диэтил эфирмен сорғылану арқылы еріткішті буландырамыз. Жұқа қабатты хроматография әдісі арқылы. Бұнда қалдықты силикагель беттік пластинкаға отырғызамыз. Жұқа қабатты хроматография зерттейтін арнайы пластинкаға еріткіш бұнда гексан мен ацетон. Гексан 2 мл, ацетон 1 мл немесе бензол. Детекция. Бром булары, фосфор органикалық пестицидтер және метаболиттер. Феррум хлориді және сульфат салицил қышқылымен өңдегенде фосфат ионды қосылыстар, сары дақтар көк фон береді. Яғни бұнда жұқа қабатты хроматография әдісімен зерттеу кезінде өңдейміз деп. Көбінесе өңделетін реактивтер қандай реактивтер? Осы темір хлориді, яғни шпалетті қолданылады. Өңдеген жағдайда фосфат ионды қосылыстар, сары дақтар көк фон береді. Бұл жұқа қабатты хроматографиямен
әдісімен анықтау кезінде. Идентификация. Үш пластинка. Детекция. Бір пластинкада палладиум хлоридіне немесе аргентумнан тұратын бромфенол көбі с құрамды пестицидтер, яғни лимон қышқылымен өңдегенде лилиевый түстің шыққан атауымызға болады. Натрий гидроксиді спирті ерітіндісінен нитротопты пестицидтер ашық сары дақтар бар екендігін көрсетеді. Үшінші, резортиннің сілтілі ерітіндісі хлорофос, дихлофос, ол қызғылт түс береді. Яғни дақтар аумағын жартылай сандық анықтауға қолданылады. Келесі химико-токсикологиялық зерттеудің әдісінің бірі бұл газ сұйық хроматография. Хроматограф бағанасында гександы сорынды енгізіледі. Бағананың температурасы бұл 190 градус Цельсия. Детектор термоионды фосфор және галоген атомдарының сезімтал болып келеді. Куәгерлер ендіріліп, ұсталыну уақыттары, көлемдері салыстырылады. Сезімталдығы жұқа қабатты хроматографиядан жоғары болып келеді. Сандық анықтау. Бұл сандық анықтауда газ сұйық хроматография жартылай сандық анықтау ацетил холинестераза және холинестеразаның қоспасын алады. Қосу тамшылатып бағытталған бромотиол көп қосылады, егер холинестеразаға кедергі болмаса. Мұнда көрсетілген ацетил холин және жаңағы температураның ортасы көк түстен сары түске ауысады. Сандық анықтау кездегі зерттеу әдісіне осы арнайы формулалар арқылы өрнектеліп көрсетілген. Фосфор органикалық қосылыстар болса, бояу кешігіп шығады. Фосфор органикалық қосылыстардың мөлшері жоғары болса, бояу шығуы баяулатады. Мұны арнайы формула арқылы көруіңізге болады. Пайыздық 100-ге тең болған жағдайда жаңағы сынаманы сынау кездегі өлшейтін уақыт Т және зерттеліп отырған сынаманың Т1-ге қатынасы ретінде. Бұл фосфор органикалық қосылыстар бар жағдайда. Біз атап отырмыз ғой, бояу кешігіп шығады. Соны ескеруіміз қажет. Сілтілі ортадағы ацетонмен реакция, хлорофос. Көріп отырғанымыздай, сілтілі орта натрий гидроксиді ортасындағы хлорофосты натрий гидроксидімен зерттеу жұмысын жүргізген жағдайда осы ацетонмен реакциясы дихлор ацетальдегидтің түзілуі. Ақшыл қызыл окраска дейміз ғой, жаңа ақшыл қызыл түстен қызыл сары түске ауысуы. Резортинмен сілтілі ортадағы реакциясы, резортинмен жаңағы алқызыл түстің пайда болуы. 2,4 динитро фенил гидрогазинмен реакция берген жағдайда хлороформды сорында, яғни хлороформды ұшырайды. Бұл 2-3 мл тазартылған су және натрий гидроксиді ерітіндісін қосамыз. 10 минуттан кейін 0,1% 2,4 динитро фенил гидрозиннің 4 молярлық хлорлық сутек қышқылындағы ерітіндісін қосамыз. Су моншасында 1 сағатта 40 градус температурада қыздырамыз. Суға сұйыққа 0,16 мл 4 молялды натрий гидроксид ерітіндісін және этанол қосамыз. Хлорофос, дихлофос және ацетальдегид боялғанда көк немесе көкшіл күлгін түсті боялады. Міне реакция теңдеу арқылы өрнектелген 2,4 динитро фенил гидрозин. Көк түстен түске ауысады жаңағы. Фиолетовый көкілдір түске дейін. Метафос уылттылығы бұл бірінші топқа жатқызады, тұрақтылығы 5 топ. Метаболиті паранитрофенол уылттылығы жоғары. Паранитрофенол азобояу, эндофенол, шиф негізін түзеді, хлорлы темірмен, үшваленті темірмен әрекеттеседі. Біз жаңа атап кеткенде, жұқа қабатты хроматографияда өңдеген жағдайда үшваленті темір хлормен әрекеттестіреміз. Міне реакция теңдеу арқылы берілген метафос гидролиз дейміз және сілтілі ортамен қайнату жағдайында қара түстің түзілуі. Парааминофенолмен. Карбофос, драгнендорф реактивімен ине түріндегі қызыл қоңыр кристалдардың түзілуі. Сынап хлоридында сары жұлдызшалардың пайда болуы, сульфонил қышқылда азот тұзы қызғылт болуы, маркер реактивімен қызғылт түстің пайда болуы, мыс екі иондармен
OH топтары мен органикалық еріткіште комплекс сары қошқыл түстің пайда болуы. Сандық анықтауда фек 5 реакция бұл уыттылығы бойынша 3 топқа, тұрақтылығы 6 топ. Газ жұқа қабатты хроматография, газ сұйық хроматография, холинестераза белсенділігін анықтау. Табиғи пиретроидтар және олардың синтетикалық аналогтары. Бірлескен кәсіп тобына 20-ға жуық қосылыстар кіреді. Олардың көпшілігі біздің елімізде ауыл шаруашылығында, өндіріс пен үй шаруашылығында қолданылады. Келесі түрлерінде қолданылатын бұл концентраттар, эмульсиялар, аэрозолдар, аз суланатын ұнтақтар, шаңдар, яғни синтетикалық препараттар ретінде қолданылады. Перметрин, 3 феноксилбензил, 2,2 дихлорвинил, 2,2 диметил, циклопропан, карбоксилат, буксир. Бұл пероксидті қышқыл феноксибензил эфир. Ол негізінен жапырақ жейтін жәндіктерді, мысалы құрттарды бақылау үшін қолданылады. Ол енді зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде, өңдеу жұмыстарын, ауыл шаруашылығы жағдайында осы құрттарға жұмыстар жүргізу кезінде уланып қалған күмән туғызған жағдайда зерттеу жұмыстары химико-токсикологиялық талдау жүргізіледі. Дельтаметрин, альфа-циано 3 феноксибензил, 2,2 дибромвинил, 2,2 диметил, циклопропан, карбоксилат. Және циперметрин, альфа-циано 3 феноксибензил, 2,2 дихлорвинил, 2,2 диметил, циклопропан, карбоксилат. Оны чимбуш деп те айтамыз. Ішке қабылдаған жағдайда эпигастриттер, ауырсыну, жүректің айнуы, құсу, бас ауыру, бас айналу, анорексия, шашағыштық, кеуденің тартуы, тахикардия, сананың бұзылуы, осындай жағдайға ұшырап жатады. Аурулану кезінде есін жоғалтқан конвульсиялық ұстамалар болуы мүмкін. Созылмалы уыттылық туралы мәліметтер жалпы жазылмаған жоқ деп айтсақ та болады. 1994 жылы біздің елде пиретроидтардың осындай дайындық формаларын алдын ала өндіріс игеріле бастады. Пирбол және крепойр құрамында ферментрин бар. Эйс хайуанаттар бағында арналған сусабындар құрамында 2% циперметрин бар және дос құрамында 2,5 циперметрин бар. Инсектицид қарындаштар, харфрост және зополярный деген осы хайуанаттарға арналған сусабын шампундар дайындалады. Жалпы физикалық химиялық қасиеттеріне келетін болсақ, бұл перметрин мен гиперметрин сұйықтық, дельтаметрин кристалдық зат болып табылады. Синтетикалық препараттар ретінде бұл көптеген органикалық еріткіштерде ацетон, гексан, бензол, хлороформ, ацетонитрил еритін және суда нашар еритін заттар болып физикалық химиялық қасиеттерімен ерекшеленеді. Олар қышқыл және бейтарап ортада тұрақты, эфир бола отырып олар сілтермен күшті қышқылдардың әсерінен гидролизденеді. Сонымен қатар жаңағы молекуланы қышқыл және алкогольді бөліктердің деградация өнімдері түзіледі. Олардан кейін тотып тұруға, гидроксиденуге және тағы басқа альдегидтердің, фенолдардың, қышқылдардың түзілуі мен құрылымына байланысты болып келеді.